Коричневая пуговка валялась на дороге, никто не замечал ее в коричневой пыли. Өткен ғасырдың 30-40 жылдары КСРО-да дүниеге келген балалық шақ Сталинді қуғын сүргін мен Ұлы Отан соғысының қайғылы кезеңіне түсті. Біздің фильмнің кейіпкерлерінің балалық шақтарын еске түсіре отырып, айтатын алғашқы сөздерінің бірі аштық. Біз аштықта өмір сүрдік. Мектеп 4,5 шақырым жерде болды. Анам маған мектепке бір кесек қант беретін. Міне, айтуға да ұят. Мен сабақта отырып, сөмкемде қант бар екені есіме түсіп кетеді. Мен оны алып, аузыма тез сала қоямын. Біз осылай өмір сүрдік. Балабақшада бізді 3 рет тамақтандырады. Ал үйде не бар? Қалақай, көкпек, картоп болды. Қалақайды әркім өз үйінің жанынан жинап алатын. Өйткені қалақай негізгі тағам болды. Отызыншы 40-шы жылдары кеңестік білім беру жүйесі нығайтылды. Мектептердің міндеттері жауапкершілікті, тәртіпті, патриотизмді, адамгершілігі жоғары азаматтарды тәрбиелеу болды. Теледидар мен интернетсіз дәуірде мұғалімдер білімнің жалғыз көзі болып табылды. Балалар үшін октябрят және пионер ұйымдарының маңызы ерекше еді. Мысалы, пионерге қабылдау өмірдің маңызды оқиғаларының бірі болған. Қызыл галстук кию құрмет деп саналды. Галстуктар болған жоқ. Ата-аналарымыз ақматаны қызыл түске бояп, бізге галстук кесіп беретін. Біз мұны қалай күттік. Ересектер бізбен жақсы жұмыс деген сияқты. Бұл мен ғана емес. Түні бойы ұйықтай алмайтынбыз. Бәріміз сондай болдық. Ал галстук таққанда, біз оны күні бойы шешкіміз келмейтін. Қайда барсақта, барлық жерде галстукпен жүрдік. Міне осындай қуаныштар болды біз үшін. Өзімізді маңызды сезіндік. Ал сабақты дайындауға келсек, біз жарық барда дайындауға тырыстық. Сағат 12-де жарық өшірілетін, өшер алдында шам 3 рет жыпылықтайтын. Бұл дайындал деген ескерту болатын. Міне, бірінші рет жыпылықтайды 5 минуттан кейін тағы, соңғы рет тағы 1 рет жыпылықтайды. Бізде дайындалып, төсеңізді салып алуға 10 минут уақыт болды. 1930 жылдары КСРО-да ағартушылық жұмыс алға қойылған болатын. Оның бағыттарының бірі балаларды өнерге баулу болды. Елдің барлық жерлерінде, мектептерде, клубтарда, немесе оқу орындарында балалар театрлары ашылды. Көркем өнерпаздар ұжымдарының репертуарында Гоголь, Бичерстоу, Горький, Островскийдің шығармалары болды. Білесіздер ме? Біз негірлер туралы пьеса қойдық. Менің шашым бұйра болатын. Мен кішкентай негір баласын ойнадым. Біз Островскийдің пьесаларын оқыдық. Мен оларда суфлер болдым. Маған мәнерлеп оқу, қалай және не екенін айтып отыру қатты ұнады. Балалар мен мәдени бұқаралық жұмыстар қарқынды жүрді. Бірақ қарапайым ойыншықтарды шығару және тарату жолдары нашар болды. Дүкен қуыршақтары, текшелер мен қонжықтар сол уақыттағы кеңес балаларының бәрінде болған жоқ. 30-шы жылдардың басында кеңес үкіметі кеңестік ойыншықтарға қойылатын талаптарды құрастырды. Сатуға рұқсат етілетіндердің арасында пионер қоршақтары, жануарлар, текшелер, қызыл армия және басқа да саяси бағыттағы ойыншықтар болды. Олардың саны 200-ден асты. Кеңестер елінде ойыншықтарды шығару басты міндет болған жоқ. Сондықтан оларды әдетте өнеркәсіптік кәсіпорындарда ілеспе өнім ретінде шығарды. Бізде тек өзіміздегі алған қуыршақтар болды. Шүберектен, мақтадан, көздері бояумен салынған. Анам үнемі фарфордан жасалған әдемі қуыршақтар туралы айтатын. Сондай қуыршақтарды армандайтынмын. Бұл қуыршақтардан басқа да заттар болды. Бізде олар жоқ еді. Біз сынған шынаяқтардан, тақтайшалардан және басқа да сынықтардан жинап, бәрін жуып, терезенің алдына қоятынбыз. Қазіргі кездегіндей өткен ғасырдың 40-шы жылдарындағы балалардың ең сүйікті мерекелерінің бірі жаңа жыл болды. Егер ол кезде шырша табуға оңай болса, шырша ойыншықтары тапшы болды. Оларды печенье, қағаз әшекелерімен алмастырды. Қысқы ойындар да аса өзгерген жоқ. Шана, шаңғы немесе етікке байланған коньки.
Сыйлықтар бәрібір болу керек қой. Сондықтан бір апта немесе екі апта бұрын жиналатын. Біреу бір стақан ұна келетін, біреу жұмыртқа келетін, біреу аздап қанта келеді. Осылардан анам печенье пісіретін. Біз қағаз қалталар жасадық. Сосын әрбір бала шыршадан осындай сыйлық алды. Сол жылдардағы балалық шақ қандай болмасын, біздің кейіпкерлеріміз оны үлкен қуанышпен және жылылықпен еске алады. Қалай болғанда да, менің ойымша, біз айналамыздағы барлық нәрсеге, кіммен дос болғанымызға, немесе дос болмағанымызға сезімтал болдық. Біз мұны өте сезімтал, ерекше, ерекше қабылдадық. Сондықтан да балалық шақ бізде жақсы болды деп айталамын.